жена алтымыш бир килограммға чейінгі салмақтағы кезектегі беттеш Алашбек Жашанов менен Нурлан Каналбек Камалбекулунун ортосына болот жана биз ушул эки спортчунун аракеттер тууралуу айта турган болсок, Алманбек Жашанов 22 жашта бойунун узундугу 171 сантиметр Кыргызстандын ошол эрежесиз эр уруш боюнча эки жолку чемпиону Шола Аманбаев жана Өмүрбек Бапыевдин кол астында Лига спорт клубунда машыккан спортчу бул ошол колундагы кара спорттук мели тагынган спортчу ал эми колундагы ошол кызыл бурчтан чыккан бул анын каршылашы 25 жаштагы Нурлан Камалбек уулу ал демек ушул Нурлан Камалбек уулу эрежесиз эр уруш боюнча Кыргызстандын чемпиону аткан 25 жаштагы спортчу Руслан Амановдун класында Запатош спорт клубунда тарбияланат жана биз эки спортчунун тең аракеттерин байкап көрөбүз чындыгында эле ушул Шола Аманбаевтар жетектеген лига спорт клубунун өкүлдөрү дагы ошол ВЭФ уюмунун беттештерин өзлөрүн бардык тарабынан мыкты көрсөтүп келет жана Алашбек Жашанов өз аракетин кандай көрөрүн дагы байкап көрөлү. Нурлан Камалбек уулу бир аз тажрыйбага салууга дагы умтулат ал эми Алашбек Жашанов ал жаштыктын деми менен жаштыктын күчү менен дагы өз аракеттерин өз ошол соккуларын жолдоду ийгиликтүү кылып умтулат. Демек бир тейкдаун дагы орундалды Алашбек Жашанов бул аракеттер үчүн ошол беттештин сөзсүз түрдө оң упайларын алат ал эми Нурлан Камалбек уулу каршылашын байлап алууда же болбосо ушул аны колдору менен соккуларды жолдоого болгон аракеттерин байлап алды толугу менен ийгилик толго умтулат. Демек үч бурчтукка болгон аракет жана Алашбек Жашанов эми бул учурдан кандай чыгып байкайбыз толугу менен ушул үч бурчтукка алууга мүмкүнчүлүк азырынча Нурлан Камалбек уулунда көбүрөөк ушул бул спортчулар көпчүлүктөр ушул самбо боюнча же болбосо күрөш боюнча кикбоксинг боюнча бокс боюнча ушул чемпион атап жүрүп кийин гана ВЭФке өз аракеттерин көрсө бул спортчулар ушул жаштайынан спорттун аралаш уруш түрлөрү боюнча беттештерин өткөрүп алжакта чемпион аткан жигиттер. Демек булар ушул жерде дагы же болбосо турган абалда дагы аракеттерин көрүп коюуга умтулушат. Нурлан Камалбек уулу каршылашын андан ары тартып кете алабы же болбосо Алашбек Жашанов бул учурдан чыгып кетүүгө дагы өз мүмкүнчүлүгү болобу? Балким бул жерден азыр ушул Алашбек Жашанов биринчи мүмкүнчүлүктө туруп кетүүгө өз аракетин көрүүгө умтулгандыр. Кантсе дагы кубаттуу соккулар бар жана Нурлан Камалбек уулу каршылашын мынтип үч бурчтук ыкмасынан чыгарып алгандан кийинки аракеттерде эми ийгилик толго умтулушу керек ал эми Алашбек Жашанов ушул байлоодон чыккандан кийинки кубаттуу соккуларды кубаттуу аракеттерди көрүүгө дагы дайын экенин көрсөтөт жана ай спортчулардын экөө тең мүмкүнчүлүктөрдү колдон чыгарат. Нурлан Камалбек уулу каршылашынын ушул көзүнүн четин чара койгон экен жана Алашбек Жашанов албетте каршылашына кирип барууда абайлоосу дагы сарыл ал эми Нурлан Камалбек уулунун кыймылы аракеттери
барлығы мықты болады. Біз ұшыл, бұл мүшкерлердің дағы ВФ ұйымындағы 200 беттешінен кейін бұлардың дағы ұшыл қайманаттары дағы пайда болу аштыларын біле өз азырынша экспортшының бәлкен өз достарының арасында нұрланды. Ұшыл Нуке деген сияқты Алашбекте Алаш деген сияқты ұшыл қайманаттарымен шықыратыр. Ал емен ұшыл 8 бұрыштықтың жолса октагондун ішіне кіргеннен кейін алардың ешқандай аттары дағы жоқ. Демек бұл рет ұшыл бірінші раунд соңына шығады жаңа. Алғашқы раунд жиынтықталғаннан кейін біз екінші раунд өтеміз. Екінші раунд Алашбек Жашанов менен Нұрлан Камалбекұлы ортосында ғармаж бірінші раундта. Алашбек Жашанов көзінше ұшыл қарсыласын тейкдаундарға кетіріп жерден әрекет көруге ұмтылды. Ал еме Нұрлан Камалбекұлы қарсыласына соққы жолдады тамай болғанын қарсыласының ұшыл көзінің чети жарылып тұрғаннан дағы қатсақ болады. Жосын ұшыл қошқаты деп ұшыл тағырақ айтқанда дағы бар жана лоу кеке хук менен қаптал хук менен жол беру. Андан ары қайрадан ұшыл қаптал соққыны жолдоп қарсыласын тейкдаунға кетіруге Алашбек Жашанов ұмтылған. Алашбек Жашанов қарсыласына кирип барууда абайлоосу сөз түрдү. Сарыл канце дагы Альбер кармашты. Арбер аракетти спортчулар кап көргө дагы умтулду. Алашбек Жашанов ой-ой-ой тейкдаун бар, бирок албетте өз ойлогондой тейкдаун эмес. Ошол жерден каршылашын бутун байлоого алабы, буттар менен байлап алып андан ары ошол соокуларды жолдосу дагы болот. Ал эми Нурлан Камалбекулу барган сайын ошол буттарын каршылашынын ич тарабына киргизип аны байлатпоого дагы толуу менен өзүнө шарт түз алды жана Алашбек Жашанов соокуларды жолдойт. Кубаттуу соккулар Алашбек Жашановтон орундалды. Алашбек Жашанов азырынча экинчи раундунда ушул жүрүшүндө беттеш толуу менен көзөмөлдөйт. Ой-ой чыканак менен Нурлан Камалбекулу аракетин көрбөшү керек. Бул эрежеге каршы жана дагы бир тейкдаунга кетирүү. Андан ары каршылашын эми ушул жерде буттарын байлап алышы керек болчу. Жок, тескерисинче деп үч бурчтук ыкмага да түшүп калуу коркунуч бар. Алашбек Жашанов ошол жерде соку артынан соку жолдоп өзүнүн ошол буга чейинки даярдыктарын көрсөтүүсү зары коргонууда Нурлан Камалбекулу. Ишенимдүүдөй, бирок жолдогон соккулар мыкты болсо анда бардык тосмолорду дагы ушул талкалап өтсө болорун жакшы билебиз. Каршылаштын голун кайрып алган Нурлан Камалбекулунун аракети оңдон чыккан жок. Биринчи ушул бөлүктө дагы колду кайруу менен жеңишке жетүү болгон аракеттер бар. Болчу эки спортчунун тең ушул чалга түшкөнүн көрдүк. Чарчап жана ой-ой-ой мыкты тейкдаун, а бирок өзү каршылашынын ушул мунтусунда дагы калып калды. Албетте азыр Алашбек Жашанов беттешти мындан ары уланта алабы же жокпу байкайбыз. Анын чекеси дагы шишип чыккан экен. Мынтип кошкаты жарылып азыр Алашбек ушул Жашановго эч кандай
Коркунчанат пайды мек беттешті уланталат. Талашбек Жашанов. Мынау шуға чейінке соққыларды көтерді, өздағы соққыларды жолды алды демек. Кеми бар күчін бар әрекетін жеңіш үшін ғана жұмшашы керек. Нұрлан Камалбекұлы. Қарсыласты мынау шол. Чекесін ғана қарап тоқтап тұра тазырынша әрекеттерді көріп өте екі мушкер тең албетте. Бір-бірінің қуатты соққыларынан тайсалдап тұрғандайдағы тәсірлер бар. Әрекеттер лоу кик менен уланат. Нурлан Камалбекұлы. Активдүлік керек мына башқа қалыстағы мына шул екі спортшын тең. Әрбір әрекетті қуатты. Бүргі чақырады. Жана ішкі лоу кик. Данары. Қайрадан ашығыш пайты. Демек екінші раундын жүріші. Ой-ой-ой. Екөтен бір-бірінің ашыл бұтына келіп аруда дағы қағылышы болады. Жана. Алашбек Жашанов. Нұшыл жерді мұнтып кетуге дағы мүмкіншілік бар. Егер діле Нұрлан Камалбекұлы. Аға мүмкіншілік жаратып беріп қойсы жоқ. Нұрлан Камалбекұлы. Авал толымен көзім өлдеп тез керсінше қарсылашын тек дауынға кетіруге дағы ұмтылады. Жана дағы бер. Мықты тек дауын бар. Андан ары. Қуатты соқылар. Керек болчу. Жана екінші раунд тағы мүнтеп соңына шығады. Біз демек үшінші бөлтігіті өз. Демек үшінші раундтың жүріші жана. Қызыл бұрыштан шыққан бұл Нұрлан Камалбек ұл осы көк бұрыштан Алашбек Жашанов аның қарсылашы екен дағы. Сіңіздерге салып өте өз түземінен тұрған ұчырдағы. Соққы Нұрлан Камалбек ұлын қоңынан шыққан жоқ. Алашбек Жашанов тағы тегді оңа кетіруге. Ұмтылған ал ортада. Атандашымын деп байлап алғаннан кейін. Мұнтқан жоқ. Демек біз спортшылардың бір-бірімен қуатты соққыларды алмашусын жана өз әрекеттерін көруді. Егілік жараты қолған ұмтылларын байқай өз. Қаптал соққыларменен Алашбек Жашанов. Лига спорт клубының өкілі екенін дағы есіңіздерге салып өтелі. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Мұнашыл ережеден сыртқарқы. Әрекеті жана бір мұнашыл ұпай андан кемітілет. Бұл емі мұнашыл бетте шегерділі. Қайсал бір спортшының техникалық нокауты менен жолсы қолдорын қару ұқымалары менен мұнтықымалары мен женгішке жетпей қала тұран болса анда женгіш атандашына дағы толығы менен иғарлып қалышы. Ұқтымал жоқ біз мұнашыл Алашбек Жашановтың. Қалған әрекеттерді амықтылы төвішіне туралы. Тоғыны қалып өтчауы Нұрлан Камалбек ұлынықы. Жана емі үш бұрыштыққа. Алу қолған әрекеті. Оңына шыққан жоқ Нұрлан Камалбек ұлының асыр қашылашын. Мұшыл қалғандай соққыларды жолдығы. Мүмкіншілік жаралы ол тұрат. Ой-ой. Деп өз көзім өліне дағы Алашбек Жашанов талу алды Нұрлан Камалбекұлы. Емі қаласа қапталдан қаласа түс соққыларды жолдып әрбір әрекетін көрсе ол от. Дағы бір қуатты сол мұшы өз орнына шығады мұнтуға олған. Әрекеттер оңынан шыққан жоқ. Қараңыздар шыққанда ғана мұшыл зыр байлау алу бар. Әлбетте Алашбек Жашанов. Бұл мұшыл байлау алдан шығып кету үшін өз орнынан тұрып алдын көзде ашықпаса андамын деп соққы үстінен соққы өткір ол тұрады жана
Соқыларды өткөріп алудан дағы. Абайлысы зарыл. Ой-ой-ой. Алашбек Жашанов. Азыр ремне айла. Амал таварындағы таппай талыме. Мұшыл игілікті. Авалда ыңғайлы. Позицияда тұрған Нұрлан Камалбекұлы. Қаласа мұштайды, қаласа мұртады. Айтор мұтеме. Өзін қазанчыдағы алшық болды. Теме қазанчының өз әрке қайдан құлақ шығарса дегендей. Нұрланбек Камалбекұлындағы қаласа мұртуға қаласа мұртып. Қаршылашының бетін көздей. Мұштол орындағы. Өзі біле таныдары мұнтат жана. Ой-ой-ой. Алашбек Жашанов. Чынығына шол батырлардың мүнөзін көрсетігі дағы. Тұрышу да бағынғысы келген жоқ. Ал бардық ұчырдамын шол көзінің чекесінің шешіп кеткенді қарабастан бағынған жоқ. Көдемек мұнтудан да қал. Түп құтылының бір айламалын тау алды. Ал әме Нұрлан Камалбекұлы үшін. Албетте бұл әрекеттер игілікті ол мен кейінке. Бүттештер кешенімді жеңішке жетісі керек. Қаласа әмінашыл мұнсадағы болады жоқ. Бірақ ал мұнсан жоқ болғыны қаршылашының арт тарауынан ғана. Соққартынан соққыларды жолды сондағы көрді өз. Әрекеттері бар. Арбер ұчыр, арбер әрекет. Түп соққылармен жолдың ұт. Алашбек Жашанов мұна еміғына еміғін тау аты жана. Өзінің сол қолмен арты көздей. Соққылар жолды ұйтал ортада бетті ешмін теп. Соңына чығады жана біз әме жеңі жүні ұмашыл қалыстардың чечімінді әгіті өз. Қанчадағы екі мұшкерттен мұшыл соңына чейін батырлық мінөзді көрсет алышты. Біз жеңі чөсі кемекенін анықтай оз. Демек Нұрлан Камалбекұлы албетте татықты жеңішке жетті. Ал мұшыл үшінші раундтың соңында екінші раундтағы тейкдаунтар. Жаңа бірінші раундтағы мұшыл әрекеттерімен деп жеңішке жетеді.